Алақтауда жаңадан салынып жатқан көп қабатты үйді бұзу туралы сот шешімі шықты. Бұған себеп құрылыс жұмыстарының рұқсатсыз жүргізілуі. 11 қабатты Әлем Тауэрс тұрғын үй кешенінде 150-ге жуық пәтер болады деп жоспарланған. Қазір 8-ші қабаты қаланып жатыр, 63 пәтер сатылып кеткен. Тұрғындар бар жиған тергенін баспана үшін төлеген, сондықтан құрылыстың аяқталуын тағатсыздана күтіп отыр. Алайда мемлекеттік сәулет құрылыс басқарма басшысының айтуынша, құрылыстың рұқсат құжаттары жоқ. Сол себепті нысан өз бетімен салынған құрылыс деп танылып, сотқа шағым түсірілді. Ал мердігер компанияның басшысы жобаны бас архитектордың рұқсатымен бастағанын айтады. Біз деген АПЗ дейді, архитектурный проектировочный задание дейді, соны алдық. Эскизный проект главный архитектормен согласованный бар қолы герой печатімен бәрін бар. Причинасын айтпай, бізге уведомление жібермей, ничего алатты. Біздің эскизный проектпен АПЗ-ны отозвать етпейді. Сол үйді сатып, осыған салдым. Енді бір жақсы болып, жақсы көтеріліп келатыр еді негізінде. Мен арт жағынан осы сот деп қараған адам осы жерде не алып отыр? Бізге анық жауабын берсін, біз енді далада қалмайық. Құрылыс компаниясы сот шешімімен келіспей қарсы шағым түсіретінін жеткізді. Ал сәулет құрылыс басқармасының басшысы аталған үйдің сапасына жауап бере алмайтынын айтады. Сондықтан тұрғын үй құрылысы мемлекеттік сараптамадан өтуі тиіс дегенді алға тартады. Егер құжатта рәсімдесе, бұл жерде де салымшыларында да мәселелері бар. Ары қарай құрылыстың құжаттан рәсімдеп қорытынды алса, инструкциясының зақымы жоқ, бәрі өзінің работоспособный состояниесі болатын болса, ары қарай құрылысын жалғастыруға болады.